жаңа жылдан кейін көп жерлерде қолма қол ақшасыз төлем жасай алмайсыз жыл басынан бері қарағанықтар кейбір сауда орындарында сатушылар банк аударымдарынан қабылдаудан бас тартып қайтарымына қолма қол ақша талап ету фактілеріне қайсы Тұтынушылардың қайсы жағдайға қалдырған қызмет түрі немен байланысты мұндай қызмет неге әкелуі мүмкін тілші біліп көрді прости мой старый друг я должен разбудить тебя әлеуметтік желілерде еліміздің тұрғындары әмияндарын шығарып қолма қол ақша қайтару керектігі туралы әзіл бейнелер таралуда мұның бәрі қолма қол ақшаның қайтадан өзекті бола бастағаны үшін орналған. сейчас я свой кошелек қазір мен тек қолма қол ақшамен жүретін болдым себебі барлығы осы төлем түріне ауысып жатыр бұл тек басы ғана халықтың барлығы жайлап осы төлем түріне көшетін болады бірінші қаңтардан бастап салық қызметкерлері салық төлеуден жалтарғандары анықтау мақсатында еліміздің азаматтарына мобильді аударымдарына мониторинг жүргізе бастады мемлекеттік комитет қазақстан республикасы қаржы министрлігінің кірістері кейбір кәсіпкерлер төлемді әлі де бақылау кассалық машиналарда пост терминалдар мен qr кодтардың қолданбай төлем алатындықтарын түсіндірді тексеру критерийлеріне үш ай қатарынан ай сайын жүз немесе одан да көп түрлі тұлғалардан ұялы байланыс арқылы аударымдар алған тұлғалар ғана қарас астырылуда сондықтан шағын кәсіпкерлер айыппұл ретінде 147.680 теңгеге дейін арқалауы мүмкін осы ретте кәсіпкерлер тұтынушылардан қолма қол ақша талап ете бастаған у будет сразу наказание не могут біздің елімізде бірден жаза қолданылады біздің мемлекет шаштараз шағын дүкендердің ақшасына күн көретін ел олар бұл аударымдардан байып кетпейді заңгердің пікірінше біз цифрландыру мәселесінде тағыда да он жылға артқа қаламы және мемлекетке артықшылықтан гөрі зиянымыз көп болады дейді 70-80% бұл на... 70 немесе 80% пайыз электронды түрде төлем жасайтын ел енді қайтадан қолма қол ақшаға көшеді бұл электрондық қаржы дамымайды деген сөз бұл ретте шағын бизнестің үлесі де азаюы мүмкін керісінше жұмыссыздық көбейіп кейбір кәсіпкерлер жай ғана көлеңкеге түсуді жөн санайды ал оның алғы шарттары қазірдің өзінде байқалуда дейді мамандар көптеген кәсіпкерлер өздерінің жаңағы алдында біраз жылдар бойы кел жатқан жаңағы құрастырылып безналичныя форма оплаты дейді мысалы перевод жаңағы перевод арқылы ақша алып отықан өздерінің тауарларын сатып өздерің жаңағы қызметтерін көрсетіп жатқан кәсіпкерлер қазіргезде қайттан көлеңкелік бизнесқа кетіп қалуға мәжбүр болып отыр көпшілік қауым мемлекетке инновациядан тек зиян келтетінін айтады шенеуніктер мәселеге прагматизммен қарап кәсіпкерлікті тексеруге монаторийдің 2024 жылдың бірінші қаңтарында аяқталуы жаңашылдыққа наразылық отына май құйып жатқанмен бірдей деп отыр қазір бізде заң бойынша жиырма бесінші жылдан бастап тек қана жиырма бесінші жылдан бастап барлық осы қазақстан мемлекетінің азаматтары декларация тапсыратын болады және де жиырма алтыншы жылдан ғана бастап екінші деңгейдегі банктар ақпаратты береді жаңағы салық органдарына осындай жаңағы переводтар жасалы жатыр деп жандос бақытұлы мейіржан жұмамұратов николай шевелев бесінші арна